Сәлеметсіңдер ме, құрметті оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – түбір мен қосымшаның жазылуы. Өткен сабақта біз сендермен түбірге дауысты дыбыстан басталатын қосымшалар жалғанған кездегі өзгерістерді білген болатынбыз. Бүгінде жалғастырамыз. Түбір сөзге «ы», «і» қосымшаларын жалғау емлесін меңгересіңдер. Берілген жұмбақты шешсеңдер, қазіргі оқитын өлеңіміздің тақырыбын біле аласыңдар. Бір тәулікте екі жайын, бірі кетсе, бірі дайын. Жұмбақтың шешуі – күн мен түн. Сендер дұрыс табалдыңдар ма? Қазіргі оқитын өлеңдеріміздің тақырыбы – түн және күн. Қане, бірге оқиық. Түн – ұясына күн батып, айналаны түн басты. Дала мүлгіп балбырап, жым-жырттыққа ұласты. Бізде үйге беттедік, енді әткеншек теппедік. Ойнасақта күн ұзақ, құмарына жетпедік. Түнде тыныс аламыз, тезақ ұйықтап қаламыз. Жалғасына ойынның түсімізде барамыз. Енді күн өлеңін оқиық. Әне күнді қарашы, ол өмірдің анасы. Дедәкесі ұлына ұғып тұрды баласы. Күлімдеумен күн анам, атқарады сол игі, сәбилерді жылаған, қуанышқа бөлейді. Күнде күлсе әр адам, ел көзіне еленер, мәңгілікке күн анам, шуағыңды төге бер. Балалар, түн өлеңіндегі күн ұзақ сөзіне назарларыңды аударыңдаршы. Бұл сөз күні бойы деген мағынаны білдіреді. Оның жазылуын естеріңе сақтаңдар. Енді күн мен түнді салыстырайықшы. Күндіз жарық, түнде қараңғы болады. Күндіз уақытты өнімді әрі белсенді өткізесіңдер. Түнде ай мен жұлдыздарды көресіңдер. Күндіз жұмыс істейтін уақыт, түнде ұйықтайтын кез. Балалар, қазір күн мен түннің ауысуы туралы бейне материалға назар аударыңдар. Күн мен түн. Роботты ұйқысынан оятып жіберген сияқтымыз. Бізде күн шығып тұр. Ал робот саяхаттап жүрген жерде қазір түн. Достар, робот ұйықтасын. Жақсы ма? Оған кейін хабарласамыз. Қайырлы түн, робот! Иә, достар. Күн мен түн барлық жерде бірдей бола бермейді. Балалар, неге екенін кім біледі? Өйткені жер планетасы күнді айналып жүреді. Дұрыс айтасыңдар. Сәби, Дино, сендер түсіндіңдер ме? Біз бәріміз жер планетасында тұрамыз. Жер планетасы күнді айналады. Достар, байқап тұрсыңдар ма? Күннің жарығы жердің тек бір бөлігіне ғана түсіп тұр. Жарық түсіп тұрған бөлігінде күндіз болса, ал көлеңке жағында түн болады екен. Қазір сендер күн жақ бөлігіндесіңдер. Ал робот болса, түн жақ бөлігінде. Сәби, Дино, сендерге енді түсінікті ме? Иә! Сәби, сенің не ойлап тұрғаныңды білетін сияқтымын. Роботқа қай уақытта хабарласамыз деп тұрсың ғой. Иә, бұл қиындау сұрақ. Себебі бізде күн шыққанда робот ұйықтап жатады. Ал сендер ұйқыға кеткенде робот оянады.
Ендеше кеш батқанда хабарласыңдар. Сонда робот тұратын жерде түс мезгілі болады. Балалар, күн мен күннің неге ауысып тұратынын түсіндіңдер ме? Иә! Бейнематериалдағы ақпарат сендерге пайдалы болды деп ойлаймын. Сабағымызды ары қарай жалғастырайық. Берілген сөздерге а немесе э жалғаулары жалғанған кезде қандай өзгерістерге ұшырайды? Табыңдаршы. Шуақ, шуағы, жарық, жарығы, сабақ, сабағы, күрек, күрегі, көлік, көлігі, жүрек, жүрегі, кітап, кітабы, талап, талабы, жауап, жауабы. Түбір сөздерге дауысты дыбыстан басталған қосымшалар жалғанған кезде қ дыбысы ға дыбысына, к дыбысы г дыбысына, п дыбысы б дыбысына айналады. Бұл өзгерістерді естеріңе сақтаңдар. Балалар, келесі пішіндерді сәйкестендірсеңдер, өлең құрастыра аласыңдар. Қане, құрастырып көріңдер. Бөкеннің лағы, көреген қырағы, елеңдеп құлағы, еліріп тұрады. Сендер дұрыс құрай алдыңдар ма? Бұл өлеңдегі қарамен жазылған сөздерді сөз құрамына талдайық. Құлағы, лағы. Құлағы сөзіндегі құлақ түбірі ы жалғау. Лағы сөзіндегі лақ түбірі ы жалғау. Мұнда қ дыбысы дауысты дыбыс жалғанғандықтан ғ дыбысына айналған. Берілген мәтінді мұқият тыңдаңдар. Аурудан аяған күштірек. Сейіт жол үстінде жүгіріп бара жатқанда бір арбалы келіп, аңдаусыз соғып кетіп, аяғын сындырыпты. Ойбайлап жылап жатқан баланы көріп, шошынғаннан шешесі есінен танып қалыпты. Мұны көрген соң, Сейіт жыламақ түгіл, сынған аяғын орнына салып, таңып жатқанда да дыбысын шығармай, қабағын да шытпай жатты. Сонда сынықшы кісі, аяғың ауырмай ма, қабағыңды шытпайсың, деп сұрапты. Сейіт шешесі шығып кеткен соң, демін алып, сынықшыға сыбырлап айтты дейді. Ауырмақ түгіл жаным көзіме көрініп тұр. Бірақ менің жанымның қиналғанын көрсе, әжем де қиналып, жүдемесін деп шыдап жатырмын, депті. Сейіт өте ақылды және сабырлы бала екен. Солай емес пе? Өзінің анасын уайымдатпас үшін бұл жасаған ісі ерлік. Енді мәтіннен түбірі өзгерген сөздерді табыңдаршы. Қане бірге табайық. Соғып, аяғын, қабағын және шығып. Қандай өзгеріске ұшыраған? Бұл сөздердің түбірін тауып көріңдерші. Соғып, соқ. Аяғын, аяқ. Қабағын, қабақ. Шығып, шық. Түбір сөздің соңындағы қ дыбысы дауысты дыбыстан басталатын қосымша жалғанған кезде ғ дыбысына айналған. Бүгінгі сабақта нені үйрендіңдер? Түбір сөзге дауысты дыбыс жалғанған кездегі өзгерісті түсіндіңдер. Жарайсыңдар балалар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар! Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы тік төрт бұрыш пен шаршының ауданын табу.
Бүгін сабақта сендер тік төрт бұрыштың және шаршының ауданын есептеуді үйренесіңдер. Олай болса, тапсырмаға назар аударайық. Фигураның ауданын торкөз бойынша қалай табу керектігін еске түсірейік. Балалар, алдымен шаршыда қанша қатар бар екен санап алайық. Дұрыс айтасыңдар, шаршыда 4 қатар бар. Ал әр қатарда қанша торкөз бар? Дұрыс, әр қатарда 4 торкөзден бар. Олай болса, еске түсірейік. Әрбір торкөздің ауданы нешеге тең? Дұрыс айтасыңдар, әрбір торкөздің ауданы 1 квадрат сантиметрге тең. Олай болса, шаршыда 16 торкөз бар екен. Ал 16 торкөздің ауданы қанша болады? Дұрыс, 16 торкөздің ауданы 16 квадрат сантиметрге тең. Ал енді шаршыны сантиметрмен өлшеп, ауданын табайық. Шаршының қабырғалары 2 сантиметрге тең. Олай болса, ауданын табу үшін ұзындық пен енін көбейту керек. S тең A мен A-ның көбейтіндісіне. Балалар, бізде шаршы. Шаршының қасиеті барлық қабырғалары өзара тең болғандықтан А мен А-ның көбейтіндісі деп жазамыз. S тең 2 сантиметр мен 2 сантиметрдің көбейтіндісі 4 квадрат сантиметрге тең. Демек, шаршының ауданы 4 квадрат сантиметрге тең екен. Олай болса, есте сақтайық. Ауданның өлшем бірліктері 1 квадрат дециметрде 100 квадрат сантиметр. 1 квадрат метрде 100 квадрат дециметр. Жақсы, келесі тапсырманы орындайық. Ережені толықтырайық. Тік төрт бұрыштың ауданын табу үшін оның ұзындығын еніне көбейтеміз. Яғни S тең A мен B-ның көбейтіндісі. Келесі тапсырманы орындайық. Тік төрт бұрыштың қабырғаларын өлшеңдер. Олардың ауданын әртүрлі тәсілмен табыңдар. Алдымен ұзындығын еніне көбейтейік. Есептің шартын құрып алайық. Ұзындығы А 5 сантиметрге тең, ені Б 2 сантиметрге тең. Ауданы белгісіз. S тең А мен Б-ның көбейтіндісі. 5 сантиметр мен 2 сантиметрдің көбейтіндісінің мәні 10 квадрат сантиметрге тең. Яғни тік төрт бұрыштың ауданы 10 квадрат сантиметр болады. Ал енді келесі тапсырмаға назар аударайық. Тік төрт бұрыштың енін ұзындығына көбейтіп көрейік. Есептің шартын құрайық. Ені B 2 сантиметрге тең, ұзындығы A 5 сантиметрге тең. Ауданы белгісіз. Ауданын табу үшін B мен А-ның көбейтіндісін табамыз. Яғни 2 сантиметр мен 5 сантиметрдің көбейтіндісінің мәні 10 квадрат сантиметрге тең. Демек, тік төрт бұрыштың ауданы 10 квадрат сантиметр болады. Есте сақтайық. Тік төрт бұрыштың ауданын табу үшін ұзындығын еніне көбейтсек те болады, немесе енін ұзындығына көбейтсек те болады. Демек, көбейткіштердің орны ауысқанымен көбейтіндінің мәні өзгермейді. Жақсы, балалар, келесі тапсырманы орындайық. Ауданның өлшем бірліктеріне өрнектеңдер. Балалар, дәптерлеріңе тапсырманы жазып, өз беттеріңше орындап көріңдер. Орындап болсаңдар, салыстырып тексерейік. 6 квадрат дециметрде 600 квадрат сантиметр. 6 квадрат метрде 600 квадрат дециметр. 3 квадрат метрде 300 квадрат дециметр. 3 квадрат дециметрде 300 квадрат сантиметр. 5 квадрат метрде 500 квадрат дециметр. 5 квадрат дециметрде 500 квадрат сантиметр бар екен. Жақсы, балалар, жазып болсаңдар, келесі тапсырманы орындайық. Тік төрт бұрыштың белгісіз қабырғасын қалай табуға болады?
балалар, алдымен есептің шартын құрып алайық. Ұзындығы А 5 сантиметрге тең, ені белгісіз, ауданы 15 квадрат сантиметрге тең. Енін табу үшін ауданын ұзындығына бөлеміз. Шешуі 15 квадрат сантиметр мен 5 сантиметрдің бөліндісінің мәні 3 сантиметрге тең. Жауабы: тік төрт бұрыштың ені Б 3 сантиметрге тең болады. Жақсы, келесі тапсырманы қарастырайық. Алдымен есептің шартын құрып аламыз. Ұзындығы А белгісіз, ені Б 4 сантиметрге тең, ауданы 24 квадрат сантиметр. Ұзындығын табу үшін ауданын еніне бөлеміз. Шешуі: 24 квадрат сантиметр мен 4 сантиметрдің бөліндісінің мәні 6 сантиметрге тең. Демек, жауабы тік төрт бұрыштың ұзындығы А 6 сантиметрге тең екен. Келесі тапсырмаға назар аударайық. Фигураның периметрі мен ауданын есептеңдер. Орындап болсаңдар, жауаптарыңды салыстырып тексерейік. Тік төрт бұрыш E, F, G, H. Ұзындығы А 6 сантиметр, ені Б 2 сантиметр. Периметрі мен ауданы белгісіз. Тік төрт бұрыштың периметрін табу үшін барлық қабырғаларының ұзындығын қосамыз. Немесе ұзындығы мен енінің қосындысының мәнін 2-ге көбейтеміз. Немесе ұзындығын 2 мен көбейтіндісінің мәніне енінің 2 мен көбейтіндісінің мәнін қосамыз. Сонымен тік төрт бұрыштың периметрі 16 сантиметрге тең. Ал енді тік төрт бұрыштың ауданын табамыз. Тік төрт бұрыштың ауданын табу үшін ұзындығы мен енін көбейтеміз. Яғни 6 сантиметр мен 2 сантиметрдің көбейтіндісінің мәні 12 квадрат сантиметр. Демек, тік төрт бұрыштың периметрі 16 сантиметрге тең, ал ауданы 12 квадрат сантиметрге тең. Сонымен сабағымызды қорытындылайық. Бүгін сабақта сендер тік төрт бұрыштың және шаршының ауданын есептеуді үйрендіңдер. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар. Hello, boys and girls. Welcome to our English lesson. Prepare your pen and notebook. Let's start. In today's lesson, we will revise all the lexical and grammar material for Unit 3. Балалар, бүгін бізге Рубия есімді қоян қонаққа келіп отыр. Оның қолында хаты бар. Қанеки, жылдам хатын ашып оқиықшы. Hello, children. How are you? I need your help. I lost my kids and I want to find them very much. Please help me. Can you? Ruby Rabbit. Балалар, Ruby есімді қоян өзінің көжектерін жоғалтып алыпты. Қанеки, көмектесейік. Сендер дайынсыңдар ма? Жарайсыңдар. Сендердің көмектеріңді аямайтындарыңды бірден білгемін. Қанеки, көмектесейік. Бірақ ол үшін біз әр түрлі бекеттерге, әр түрлі көлік түрлерімен барамыз. Осы алдымызда кездесетін қиыншылықтарды жеңіп көрейік. Station 1. Let's go by car. Answer the questions. What time do you get up? Yes, you are right. At 7 o'clock.
What time do you go to school? At 2 o'clock. Very good answer. What time do you have dinner? Correct, at 6 o'clock. Let's continue. Station 2. Let's go by bus. Write the days. 1. Monday. 2. Tuesday. 3. Wednesday. 4. Thursday. 5. Friday. 6. Saturday. 7. Sunday. Very well. Now, boys and girls, let's have a rest and sing a song, The Days of the Week. Let's listen. Monday, Tuesday, Wednesday. Repeat after Mother Hen. Here we go. Monday. Monday. Tuesday. Tuesday. Wednesday. Wednesday. Thursday. Thursday. Friday. Friday. Saturday. Saturday. Sunday. Sunday. The days of the week. Great job. Now, let's practice the present simple. Read and circle. They sings song in Miss Aynor's class. If you have done, let's check the answer. Sing. They sing songs in Miss Aynor's class. Very well. He does his homework in the afternoon. Let's check. He does his homework in the afternoon. Right. Now, let's ride the bike. Wow, we reached station number 3. The task is to read and join the numbers that add up to 100. 1. 53. Plus 47 is 100. Very good. Now your turn. 87 plus, what do you think? Okay, you are right. Plus 13 is 100. Next, 3. 49 plus 51 is 100. Very well. 4. 66 plus 34 is 100. Good job. 5. 91 plus 9 is 100. Very good. Station 4. We will fly by plane. Make the sentences. Use there is, there are. A sofa. Let's check your answer. There is a sofa between the wall and the window. A table. There is a table in front of the window. Very good. 2 books. There are 2 books on the table.
Very good. Look at the balls. There are three balls near the sofa. Boys and girls, now we will revise past simple. For this, we will read the text and find the verbs. Garfield's day. Garfield got up early. He woke up his owner John at 7 o'clock. They had breakfast together. Garfield told John some jokes and made him laugh. Then he watched a dog show. Garfield walked in the street, spoke, and played with his friends. In the evening, Garfield stole 3 boxes of fish and ate all of them. He felt himself sick, and John decided to visit a vet. Now, let's find the verbs in past simple and translate the verbs. Got up. Тұрды. Woke up. Оянды. Had breakfast. Таңғы асты ішті. Told. Айтты. Made laugh. Күлдірді. Watched. Қарады. Walked. Жүрді. Spoke. Сөйледі. Played. Ойнады. Stole. Ұрлады. Ate. Жеді. Felt sick. Ауырды. Decided. Шешті. Very good. Wow. Look here. Балалар, қарандар. Руби өзінің көжектерімен табысты. Сендер қандай ақыл едіңдер? Сендердің көмегімен олар бір-бірін құшақтап табысып жатыр. Көрдіңдер ме, балалар? Егер сендер білімді, ақылды және зерек болсаңдар, көмек бере аласыңдар. Today, you have revised the words connected to the topics days of the week, time, and my rooms. The grammar structure there is, there are. Cardinal numbers 1 to 100 to count. How to use present simple and regular irregular verbs in past simple. Now, boys and girls, the lesson is over. See you next time. Goodbye.